Мен Кушербаева Гүлнәфис Бошанқызы. Нұр-Султан қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде қазақ тілі пәні бойынша мұғалім экспертпін. Мен Елбасы академиясының бірге оқу жобасына биылғы жылдың ақпан айында келдім. Бірге оқу жобасының мақсаты қала ауыл жағдайында балалардың ақпараттық, білімдік теңсіздігін қысқарту және балаларды қолдау, дамыту. Бұл жоба аясында қосымша білім беру қызметтері қарастырылған және сапалы цифрлық білім беру ресурстарына қол жеткізеді. Жобаның түрлі бағыттарының бірі бірге оқу онлайн мектебі. Бұл онлайн мектепте ауыл балаларының 6-7 сынып оқушыларына дәріс оқыту қарастырылған. Жалпы бұл жобаның негізгі мақсаты оқушылардың тұрғылықты жеріне, оқыту тіліне қарамастан барлық оқушыға бірдей жағдайды қамтамасыз ету. Мектебіміздің ерекшелігі еліміздің жетекші педагогтері ауыл балаларына сабақ жүргізеді. Атап айтсақ, Назарбаев зияткерлік мектептері, республикалық физика-математикалық мектептері, елордалық лицейлер мен халықаралық мектептердің білікті ұстаздары. Бірге оқу жобасы ауыл балаларына берілген үлкен мүмкіндіктер еді. Себебі олар үйінен шықпай-ақ Қазақстанның әр қиырындағы білікті ұстаздардан дәріс алып отыр. Ал оқушыларға келсек, барлығы да талапты, талантты, білуге құштар, айтқаныңды қағып алатын және сол сәтте тәжірибеде көрсете алатын дарынды балалар дер едім. Үлгілі ұрпақ өсіп келе жатқанын көргенде тіліміздің болашағы зор екеніне сенімің арта түседі. Еліміздің ертеңі болар осындай ұрпақтарды тәрбиелеу бақыты бұйырғанына шүкіршілік етемін. Ел үміті Қазақстанның болашағы.